Бәріңізге сәлем, достар. Сіздермен Зомби. Бүгін біз, тоқташы, амандасып алайын. Бүгін біз Майнкрафттан ойнайтын боламыз. Біз деген Майнкрафтты неше рет түсірдік, соны ұмытып қалдым. Жақсы, неше рет түсіргенімді білмеймін, 55 рет түсірген сияқтымын. Сразу 56-шы өлім деп бастап кете берейін. Қайдасың? Маған менің атымды айтпай құрсын, ұят болар видеода. Достар, айта берсін, жақсы, менің екінші атым ғой сол. Ей, достар. Ей, мен сені көріп едім бана. Қайда жүрсің? Мен сені көрген сияқты едім. О, пойуит кіріп жатыр мейірға. А, міне Қайдасың көрдім, сен? міне, міне, міне. Ей, Стив, мен сені көрдім, Азамат. Мен Стивпін бе? Иә. Өй, құрсын, мына пойуит екен ғой. Я, Азамат, менің атыммен атамай ақ қой, жақсы атай берейік, мейлі. Стив демей ақ қойсам болады. Болады. Ау. Кім бар? Сен қайдан? Ана друзьядан, бля. Ана көшіп қалды, достар, ана. Пойуиттің телефоны. Сен құм жақта жүрген сияқты едің, бағана мен сені көрген сияқты едім құм жақтан. Ә, анау ғой. Сен неген көрсіз? Достар, бағана мен деген сол жерден Қайдасың не? мен деген нені көрген сияқты едім Азаматты. Некті көрсіп қана? Мен көрген сияқты едім, достар. Достар, мені бана. Мен өзім Жүретін нелер бар емес пе? Азаматтың. А, не еді әлгі, достар, хам-хам деп жүретін пабаринка бар емес пе? Вызыватель ма әлде пабаринка ма, білмеймін. Сол екен осы. Соны көріп едім. Пабаринканы. Атын білмеймін, әйтеуір түсініксіз нәрсе жазған. Достар, бана мен мейірға кіргенде бір жерден көрген сияқты едім оны. Қай жерден тап болдым мейірға кіргенде? Қайда жүрсің сен? Мына жерде жүрмін, мына жерде тұрмын. Қайсы, көрсетші дұрыстап. Мына жерде тұрмын мен. Кілең жер ма, не ана жерде? Мә, ана, ей, Не, сен, сен. Мына жерге келсе. Е, мен сені таба алмай тұрмын ғой енді. Е, мен мына жерде тұрмын ғой, қарап қал. Е, мен жазуыңды көріп тұрған жоқпын ғой мен. Ана суға кеткен деп әлде. Қай жаққа кеттің? Осы жаққа кеттің бе? Мен мына жерде тұрмын. Сен қайдасың? Өлтірем кел. Бәй. Е, мен сені көріп тұрған жоқпын, Азамат. Сен деген ана жақта. Сен мына жақта, кетінші сен мына жерге кел. Е, сен ол жақта қай жақта екенін білмеймін ғой, сен айтуың керексің ғой, қай су жаққа Сен қарай қай бұрып жақтасың? кеткеніңді. Сен қай жақтасың? Мен мынадай үлкен судамын. Е, мен ана ортаны кездестірдім ба? Ой. Не істейсің мен? Мына жерде тұрмын ғой. Тапқан сияқтымын, ей, мен мына жер жаққа келдім. Енді мен мына жерге қайтып тұрмын. Сен осы жақта емессің бе? Мен мына жерде тұрмын. О, зомби жетті. Мен, достар, ана Азамат дегенді көріп тұрған жоқпын. Артем тоғызды ма? Артем тоғыз емес. Стив. Е, мен міне тұрмын, таптым ғой мен сені. Мен зомби ғой, мынау. Е, құрсын, анау зомби ғой. Зомби ме? Достар. Не, ата де ит жүрмейді. Былай жүрмейді, ағатай жүрмейді. Сен қайдасың? Достар, қызық болып кетті ғой, да? Да, достар? Ей, айт деймін сендерге. Давай, суға кіріп. Давай, дейді ғой, достар. Естіп тұрсыздар ма дауысын? Тоқтаңыздар, достар, паузаға баса тұрайық. Эндермен. Оған тимейді. Ана, оған тимейді ол. Ей! Міне, сен таптым мен сені, Азамат. Бана мен сені көрмей қалдым ғой. Е, достым. Қалайсың? Мен сені. Беккенмен бро. Е, мен Жарайды. неге атам? Кет кет кет, қазір ұшып кетесің. Ах, я, жігіт тұрғызып тастадың ғой, ё-моё. Сен өлмейсің бе? Е, творческий де тимейді ғой. Творческий де тигізсе қайта өзіңе атып кетеді ғой. Тоқташы, бұрында иә, достар, менің про деген досым мынандай нәрсе істеді. Садақ ұстап тұр ма? Міне осы дел осылай істеді бұрында про деген досым, достар. Достар, анаған садақ атылып қуып жатыр дейді. Сен қайдасың, Нима? Мен жоғарыдамын, ей, міне, міне, артыңдамын, ей, артыңа қара. Мен мінемін, бағанадан бері сені таба алмай жүрмін. Осы жақта екен деп осы жақты кездестірдім. Долбоёб. Долбоёб. Біреу өліп қалды. Ёп, міне шайтанның шығаратын жүр ғой. Ёп. Ей, көрмей қалдың ғой оны. А, көрінді ғой енді. Е, достым, сингапурчан. Достар, атымды айта берсең болады ғой маған. Жан етіп жүрсеш. Ей, тауып кете бер, айтпашы. Сен қайда кеттің? Жуан екенін қалай екенін білмейді ғой. Мен білем ба? Айтпа, арамдық қой. Кет. Е, ұшиш. Азамат, ұшиш. Ұшиш. Ей, қайдасың? Сен көрмей қалдым. Жоғарыдамын. Ой, достар, ана маған айтпай тұр ғой. Ей, бері келші. Атқың келе ме? Атқың келе ме? Шума, аттай татыршы, иә? Ей, ата беремін. Өлмейсің ғой сен бәрібір. Творческий емессің ба? Творческий адамдар өлмейді ғой. Азамат, мен саған бір күшті нәрсе жасап берем. Мында келші, күшті нәрсе жасап берем. Азамат, жерде. Исан инетін пұшын. Қазір мен саған... Я, Има, еспет пұшын, есік. Мен өзім ана бір нәрсе жасай беремін саған. А, менде есік бар, пұшын. Менде есік бар. Е, жақсы. Мында кел, қарап ал, қалай жасайтын, міне. Міне, мынаны алам да. Міне, мынаны қара. Қайдасың? Мына зомбиді өлтіріп тасташы. Не, сен қайда кеттің осы? Мен әрі тұрмын ғой деп, а? Е, мынаны қара, мен саған бір нәрсе үйретейін. Мынаны қара, Азамат, мені қарап ал. Міне. Азамат, Е, зомбиді өлтіріп. мынаны қара, мынандай воронканы аласың. Ой. Мына қара, воронкаға қара, мына ішіне су құясың. Жоқ, сен ана котел қайда? Исан Құрысын, мынау емес қой. Шума, көмектес. Маған котел керек қой маған, ей. Маған котел керек, достар, котел. Котел керек маған, котел. Әке, шай бөл. Воронкаға құйылмайды анасы. Котел қайда, еп? Шын котел жоқ қылып жібере береді ғой, еп. Еп, құйылмайды, котел қайда? Ей, котел қайда? Котел қайда? Достар, осындай котелдар. Ей, Міне, менде, менде мынандай ғой. Мә, достар, жақсы. Іздеп алуға болады екен ғой мына жерінен. Котел шықпады ма, достар? Ой, мен тұрма, Міне, котел. жоғарыда салам, жоғарыда салам. Тоқта, ей, күт мені, көрмей қалдым. Е, тауықтарым қайда менің? Я, құрғыр, екі спичка, ёпты. Ема, мен тауықтарым қайда? Ей, міне, менің қасымда. Бля, сен қайдасың? Бля, ішіне кіріп кет. Қарашы. Е, ұшшы, одан да ұшып не істеп алуға болады ғой? Секіріп пе? Сосын ұшасыз. Ой, анаң, достар, анаң телефон. Қолыңды ана жерге басып кетеді ана. Не істемей ақ қой, ол жерді көп істеме. Ей, ана ұшшы, одан да ұшып шығуға болады ғой. Шеш. Достар, паузаға баса тұрайық. Құрсын, видео ұзын болып кетер. Ал жұмыртқа. Ал, достар, біз жалғастырамыз. Е, қандай киім керек? Е, қандай киім керек? Қандай киім ұнатасың? А? Қандай киім? Киім керек емес. И тоқта, жұмыртқа шығып отыр, алып алайық. Ала бер. Қазір мен саған киім жасай беремін. Маған киім керек емес. Күшті киім, күшті киім. Қыз. Өтті сен өміріңде көрмеген киім. Ту, долбоёб. Так, достар. Өлтірдің ғой тоқтаны. Мә, мә, мә. Мен өз Өзім атып едім, керек емес. О, достар, боқтың іші шығып жатыр ғой. Біздер боқтың шығып жатыр. Ей, ей, Азамат! Азамат! Мә, жерге түс. Міне, Азамат, жерге түс. Мына жерге түс, кел, мен қасыма түс. Міне, киім беремін саған, күшті киім, міне. Киіп алайын ба? Киіп алма. Мен кимеймін. Е, кишеш, күшті киім ғой. Кимеймін, жақсы жүремін. Сонда маған бер. Мен киіп алайын. Маған бер деймін онда. Неге бердің маған? Жоқ қой енді. Ой, жақсы, сен шығып кет. Өзім жасап алайыншы. Саған алып тұрғанша сенен, достар. Өзім жасап алмауға да болады ғой. Ой, ведроны салып қояйыншы. Ішесің бе? Мынаны. Ішесің бе? Ішесің бе? Құрсын, вагонетка алып ба не, достар? Вареник берейін бе? Жоқ, керек емес. Tamam. Жақсы, достар, мынаны салып қояйық, әзірше керек емес қой. Маған не керек? Трико, сосын носки керек. Бас киім керек. Анау алып алшы менің бас. Алғанды не соған беріп едім, анандай нелерден ала алмайды екен. Жақсы, екі киім болмай ақ қой. Соны мен үй сала беремін. Сала берші, сала берші. Енді Өзің білші, өзің білші. Маған айтпай ақ қойшы, не салайын жатқаныңды өзің сала берші. Маған біреуге айт, достар, мен біреуге маған не салайын жатқанын айтса, жыным келеді. Осы басымды қатырады. Өлтірейінші сені. Түсіге? Кім түсіге? Нені? Так, достар, мә, ненің жұмыртқасын алып алыппын ғой. Я, Азамат, сен деген ана тауықтардың жұмыртқасын алмай ақ қой, ол творческийден де алып алуға болады оны. Өзің творческийсің ғой, творческийден алып алуға болады ғой. Мен тауықтың жұмыртқасын берейін. Осы жаман екен. Ой, ой, мен сүт ішіп аламын. Су керек пе? Е, саған біреу бір нәрсе беріп жіберді, қарашы. Саған біреу бір нәрсе беріп жіберді. Ей, мына ішіне кірші. Азамат, ананы үш точканы басшы. Мә, достар, баса алмай жатыр. Мәш, шығып кетті одан сайын. Мына, мына бас, ей. Қайтадан кірші, қайтадан кірші соған, ана. Үш точкаға кірші. Мына үш точкаға кірші. Басшы мына үш точканы, тұра тұршы оны. Өртенесің кел. Е, саған бір нәрсе беріп жіберді біреу, қарашы. Үш точканы басшы. Ну, осы, достар, осыны. Телефон осыны. Сенімен бірге Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Сіздердің болғандар, ю, сау болыңыздар. Ұнаса, лайк басыңыздар. Достар, бағана деген ең соңында видеоның не түскен тақ қалды. Мынау мына Стив, менің досым. Ей, не қарайсың сен? Достар. Ё-моё. Достар, бүгінгі бөлім қызық деп ойлаймын. Лайк басыңыздар.